оқушылар сәлеметсіздер ме біліп жүремінге қош келдіңіздер климат бұл қыс көктем жаз күз климат дегеніміз ауа райының көп жылдар бойы қайталанып отыратын типі климат түзуші факторлар міне үшке бөлінеді географиялық ендік ол күн радиациясы жамылғы жағдай ол жер бедері жамылғының жағдайының түрі ауа массас, массаларының циркуляциясы ауа массалары атмосфер, атмосфералық фронттар циклондар және антициклондар желдер климат дегеніміз грек сөзінен аударғанда еңкею орысша наклон деген сөзді білдіреді климат дегеніміз жергілікті жердегі ауа райының жылдық режимі оқушылар енді мен сіздерге қарапайым тілмен түсіндірем яғни сіздерге ыңғайлы болу үшін мысалы америка құрама штаттарының ең оңтүстік жағында торнадо болады яғни торнадо деген ураган қатты жел болады өте қатты жел болады бұл климаты басқаша бізде де қазақстанға алысқа бармай ақ шымкентте мысалы жазда плюс қырық плюс қырық бес кейде болса ал солтүстік қаламыз петропавлда керісінше жазда өте ыңғайлы температура болады көп болса плюс жиырма плюс жиырма бес атырауда егер жазда шілде айында плюс отыз бес болып жатады кешке қарата жетте. ал петропавлда кешке қарата уже плюс он беске түседі яғни бұл климаттың әр түрлілігін білдіреді яғни осының барлығын климат дейді мысалы қазақстанда минус бір 0 градус минус бес ә, кейбір жерде тіпті минус он градус болып жатса африкада керісінше плюс отыз плюс қырық яғни климаттың өзгешелігі дәл осы уақытта дубайда плюс 35. бес яғни таңғалатын жағдай минустан плюске бару деген планетамызда әр жердің климаты өте ерекше біліп жүремін жазылыңыз лайк басыңыз